Мемлекет берген грантын қайтарып алмақ. Сарағаштан солтүстікке көшіп барып, монша ашқан жігіттің шақшадай басы шарадай болды. Тыйыннан тыйын құрап, адал еңбекпен күн көрем деген Ғани Жүсіпбековтің енді сотқа күні түсті. Мемлекеттен ақшаны алуын алған, моншаны да тұрғызған, ісінде дөңгелетіп отыр. Енді не керек? Тілшімізден білейік. Ғани Жүнісбеков 2016 жылы отбасымен оңтүстік өңірден солтүстікке қоныс аударған. Алғашында Бексейіт ауылында тұрып, жергілікті шаруашылықтардың бірінде механизатор болып жұмыс істеген. Алайда жалақысы аз болған соң аудан орталығына көшіп, өз ісін бастаған. Азамат кәсіптен нәсіп табамын деп бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша мемлекеттен қайтарымсыз грант ұтып алған. 2 миллион 400 мың теңгеге жуық қаражатқа Мамлютка қаласынан жалпы аумағы 36 шаршы метрді құрайтын монша тұрғызыпты. Бірақ бастаған ісі аяқсыз қалуы мүмкін. Берген грантты қайтаруды талап етіп отыр ғой енді олар. Бизнес планда көрсетілген нәрсенің барлығын алынған. Екінші рет комиссия жіберуін өтінем. Сот 4 рет болды. Орысша жүріп жатыр сот. Бірақ мен орысша түсінбегендіктен мен ештеңе түсінгенім жоқ олардың. Оларды мен түсіндіріп айттым, мен қазақша ғана жүргізуін өтіндім, бірақ олар ешқандай да мен сөзіме мән беріп отырған жоқ. Қазіргі таңда Ғанидің моншасына айына 100-ге жуық адам келеді. Оның өзінде еш пайда көрмеймін дейді ол. Ал жауаптылар мемлекеттік грантты қалай игергенін тексеріп, бірқатар олқылықты әшкере еткен. В результате мониторинга установлено следующее нарушение. Мониторинг кезінде комиссия мүшелері моншада бірқатар заттың жоғын анықтады. Мәселен, бизнес жоспар бойынша мұнда кресло мен диван болуы керек, жиһаздар үйде тұрған. Бұдан қалды мемлекеттік гранттың ақшасына сатып алынған электр қондырғылары басқа ауылдағы моншадан табылды. Мұнымен қоса, талап бойынша ол 2 адамды жұмысқа алуы керек еді. Қазір қоныс аударушының ісі облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотында қаралып жатыр. Мемлекеттік грант талаптарын орындамаған азаматтың кінәсі дәлелденсе, 2,5 миллион теңгедей қаражат қайтадан бюджетке қайтарылады. Жалпы 2021 жылы өңірде тұрғындарға 50-ден астам қайтарымсыз грант берілген. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Хабар 24.